Кентау Көпсалалы колледжінде бүгінгі таңда 1058 бала 13 мамандық бойынша білім алуда. Оның 824-ті мемлекеттік грант негізінде білім алса, 173 студент ақылы бөлімге оқуға түскен. Оқу ордасы негізінен орта буын жұмысшы мамандарын дайындауға баса назарда аударған. Мамандықтың негізгі дағдыларын терең үйрету мақсатында оқу ордасында 6 шеберхана мен 5 зертхана жұмыс жасайды. Оқуды аяқтап, қолдарына дипломын ұстаған жастардың дені өз мамандығы бойынша жұмысқа жайғасады, дейді осындағы ұстаздар. Бізде 13 мамандығымыз бар, жалпы колледж бойынша сол 13 мамандық бойынша білім алуда. Өз мамандығы егерлер боп, бітіріп жатқан оқушыларымыз 94%-ға дейін жұмысқа пен қамтылып жатыр. Сұраныс бойынша бізде барлық мамандықта да сұраныстарымыз жақсы. Тек дене тәрбиесі және спорт, экономика мамандықтары бойынша сұраныс бізге жалпы түсіп жатқан жоқ. Ал қалған мамандықтарымыз бойынша сұранысымыз жақсы. Нәтижелі жұмыспен қамтылып жатыр. Барлығы өз деңгейінде мамандықтарға сай, тек қана бұл қалаға көлемінде емес, басқа да облыс аймақтарында, республикамыздың барлық аймақтарында да жұмысқа қамтылып жатыр. Олардың нәтижесі ретінде бізге жұмысқа қамтылған балаларымыздан арқасынан сол өндіріс орындарынан хат келіп жатыр, алғыс хаттар. Біз қандай мамандар дайындағанымызға алғыстарын білдіріп, және осындай мамандықтарды дайын ары қарай да жалғасын таба берсін деген алғыс хаттарымыз бізде мекемеде көп, колледжімізде. Автокөліктерге техникалық қызмет көрсету, жөндеу және пайдалану, есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету, электр және электромеханикалық жабдықтар, есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету, ғимараттар мен құрылымдарды салу және пайдалану, газ және электрмен қамтамасыз ету, сонымен бірге жылу техникалық жабдық, жылумен қамтамасыз ету жүйелері, пайдалы қазбалардың кен орындарын жер астында өңдеу сынды ондаған мамандықтарға бүгінде аймақта сұраныс өте жоғары. Сондықтан Кентау Көпсалалы колледжіне жыл сайын осы салаларда жұмыс жасайтын білікті мамандарды дайындау үшін жүздеген мемлекеттік тапсырыстар бөлінеді. Мағжан Жақыпбек кәсіптік білім беретін оқу орында машина жасау технологиясы мамандығы бойынша бірінші курста білім алды. Қазір өз мамандығының алғашқы дағдысы болып саналатын слесарлық жұмыс бойынша шеберханада темірді иіп, түрлі тұрмысқа қажетті заттарды жасау үстінде. Болашақта жеке кәсібін ашамын деген жоспары бар екен. Мен Кентау Көпсала колледжінің бірінші курс студентімін. Менің мамандығым машина жасау технологиясы. Мен бұл мамандыққа, яғни, өзім сүйіп қалап түстім. Себебі мен жастайымнан әкемнің жанында, яғни, әкем осындай ұста болғаннан кейін осы мамандыққа қызығып, әкемнің жанында осы мамандыққа қызығып түстім. Және де менің өзімнің болашаққа қойған арманым, яғни, осы мамандықты жақсылап үйреніп, өзім жеке осындай есту ашып, яғни, өз жеке кәсіпкер болғым келеді. Кәсіптік техникалық колледжде 2016 жылдан бері дуальды оқыту жүйесі қолға алыныпты. Қазір автокөліктерге техникалық қызмет көрсету, жөндеу және пайдалану мен электр және электромеханикалық жабдықтар мамандықтары дуальды әрі модульдік жүйе бойынша оқытылады. Мәселен, дуальды оқыту бойынша балалар 40% теориялық білімді колледжден алса, қалған 60% білімді өндіріс пен зауыттарда тәжірибе түрінде меңгереді. Ал модульдік оқыту бойынша бір мамандықтың ішінде бірнеше біліктілікті оқушы қатар үйреніп шығады. Мысалы, автокөліктерге техникалық қызмет көрсету, жөндеу және пайдалану мамандығына түскен студент көліктерді жүргізіп, олардың қозғалтқыштарын жөндеуді үйреніп қоймай, техниканың сыртқы пішімін ретке келтіріп, әрлеп сырлауды да, сонымен бірге доңғалақтарды желімдеу, оларды теңестіру сынды біліктіліктерді де қатар біліп шығады. Мен машина және жабдықтар жөндеу мамандығында оқимын. Және біз мысалға осы неде үйреніп жатқан істерімізді осы шақта жалғастырамыз. Ал өскенде өзіміздің өндірістерімізді мысалға әркім өз мамандығы бойынша жұмыс істеп арғарата өркендеп өсе береді. Станок жөндеу мысалға машиналардың моторларын, карбюратор дейді, соларды тазалау сол жағынан үйреніп жатыр.
колледж қабырғасында дуальды жүйе бойынша оқытылып жатқан келесі мамандық бұл электро- және электромеханикалық жабдықтар. Аталған саланы меңгеруге оқуға түскен жастардың біраз бөлігі қазір Кентаудағы өндіріс орындарында тәжірибе жинақтап жатса, оқушылардың тағы бір қатары бүкіл моноқаланы қыста жылумен қамтамасыз етіп отырған орталықта болашақ кәсіптерінің қыр-сырын үйренуде. Бұл жерде тетісте 6 котелымыз бар. Қазір дамын момент 3-ші істеп тұр. 5, 8, 12. Одан кейін 6, 11, 7 резервте. Оның бәріне біздің температураға байланысты. Қалада қандай мысалы суық ауа болса, дополнительно жаңағы бізде график берілген, сол графикпенен 4-ші котелді қосамыз. Егер ауа райы ысып барса, 3-ші котелді өшіріп, 2-ші 2 котелмен отырамыз мысалы. Сондай мәліметтер бар. Мен 2016 жылы Кентау көпсалалы колледжін электротехник мамандығын бітіріп шықтым. Содан бері мына Кентау қаласы ТЕЦ 5 мекемесінде электрослесар қызметін атқарудамын. Мына бүгін бізге Кентау көпсалалы колледжінің түлектері практикаға келіп тұр екен. Оларды біз өздерінің мамандығымен баулып жатырмыз. Бұл жерде жаңағы приборларды, двигательдердің, мощностың өздерінің мамандықтарына байланысты құрылғыларды барлығын көрсетіп береді жатырмыз. Өндіріс шеберлері мен колледж ұстаздары расында да дуальды оқытудың балаларға берері көп дейді. Себебі жұмысшы мамандығын таңдаған жастар өндіріс орнындағы құрал жабдықтар мен жұмысты күн сайын өз көзімен көріп үйренсе, оқуды бітіргенде шаруаны дөңгелетіп кететін көрінеді. Қалалық кәсіпорындармен келісімшартқа отырып балдарымызды аптасына кесте бойынша 3 күн жаңалдегі осында мекемелерге әкеліп, осы жерде базада оқытамыз. Яғни қазіргі таңда біз Кентау сервис мемлекеттік коммуналдық кәсіпорынның базасында балдарымызды жаңалдегі көрдіңіздер. Енді бұл жерде үлкен кернеулікпен, жаңалдегі жылу қазандылығымен жаңалдегі жұмыс істеп балдар көріп жатыр, жаңалдегі жұмыс істеп жатыр. Яғни жалпы бұл жерде балдарымыз жаңалдегі алған теорияларын практикамен ұштастырып, яғни бұл жерде дуальды оқытуымыздың мақсаты ол бала көру керек. Яғни ол теориядан гөрі жаңалдегі осындай практика жөнінде жүзінде көріп, танысып, осының бәрін қолмен ұстап, білмесе бала ол ертеңгі күні жақсы маман болып шықпайды. 2015 жылдан бері елімізде кәсіптік техникалық колледж студенттерінің арасында әртүрлі мамандықтар бойынша World Skills чемпионаты өтіп келеді. Аталған біріншілік аясында аймақтағы үздіктер іріктеліп, олар республикалық сында бақ сынайды. Кентау көпсалалы колледжінің студенттері де биыл екі мамандық бойынша аймақтық чемпионатта жеңіске жетіп, еліміз бойынша өтетін жарысқа жолдама алған еді. Осы ретте колледж директоры аталған сайысқа оқушыларды қалай дайындайтынын айтып берді. Бұл чемпионатқа дайындықты жүргізу тек өзімізде ғана базадағы практика тәжірибелік жұмыс жүргізбей, одан қоса интернет арқылы шетелдердегі, Россияда басқа да шетелдерде болып жатқан чемпионаттардың видеороликтерін көру арқылы, сонымен оқушылар соны өз көзімен көріп, қалай жасалынып жатқанын және қандай бұйымдар қолданыста болып жатқанын бізден басқа сол құралдарды өз көздерімен көріп тани біледі. Сол мақсатта біз өзімізде сол тәсілді қойып жұмыс жүргіземіз. World Skills чемпионатының республикалық дәрежедегі сайысы жақында ғана аяқталып, осы сында Кентау көпсалалы колледжінің сантехника және жылыту біліктілігі бойынша бір студенті алтын медаль иесі атанды. Дамир Искандаров алдағы уақытта халықаралық чемпионатта бақ сынамақ. Сонымен бірге сылау және декоративтік жұмыстар біліктілігі бойынша Мақсат Тәліпхан арнайы аталым аясында жүлдегерлердің қатарынан табылды.